Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгін қонағымыз студия төрінен шайға сеніше таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта нөмірі 12-ші қалалық емхананың жалпы тәжірибелік дәрігері Азимбаевалы бар. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай жеттіңіз? Жақсы, рахмет. Иә, бүгін емханаға тіркеу науқаны туралы сөз қозғасақ, қашан басталды, қалай жүріп жатыр, тұрғындардың белсенділігі қалай? Бәріңізге белгілі, негізі ел аумағында 15-ші қыркүйектен 15-ші қараша арасында емханаларға ерікті түрде тіркелу науқаны басталды. Әрине, қазіргі таңда қарқынды түрде бәрі азаматтарымыз, тұрғындарымыз емханаға тіркелуде. Негізі, кез келген емханаға, қалаған емханаға барып тіркеле алады, ол оған жақын болуы, немесе белгілі бір шарттары бар ма? Әрине, өзінің әрбір емханаға тіркелудің негізгі шарттары бар. Мысалы, әрбір тұрғынымыз, мысалы, нақты бір емханаға үйі, мекен жайы жақындау болу керек. Себебі, мысалы, тұрғыннан қандай да бір шағым түссе, науқас ауру бойынша, мысалы, шағыммен телефон соққан кезде, ол дәрігер келуіне, немесе мобильді топтың келуіне өте ыңғайлы болу керек, оның мекен жайы, сол емханаға жақын болу керек. Сондай шарттары бар. Ал егер енді түрлі адам бар, түрлі тұрғындар бар, өзі тіркелген, өзіне жақын емханаға қызметкерлеріне немесе көңілі толмаған жағдайда алыс мекенжайда орналасқан, егер оны барлық жағдай көңілінен шығып тұрса, ол жаққа тіркеле бере алады ғой? Әрине тіркеле алады. Ол біздің тұрғындарымыздың қалауында, яғни ерікті түрде. Қазір енді 12-ші емханаға халықтың тіркелуі қалай? Қазіргі таңда 12-ші қалалық емханаға тұрғындарымыз жиі келіп жатыр. Өздерінің қалауымен біздің емханаға күнде өте көп көлемде тұрғындарымыз келуде. Енді осы 15-ші қарашаға дейін тіркеледі, бірақ ар жағында тек бір ай ғана қалады, жылдың аяқталуына дейін. Жылдың аяғына дейін осы емханада, бұрынғы тіркелген емханасында ем ала беруіне болады ма? Әрине, мысалы, тұрғын өзінің бұрынғы емханасында тіркеліп, медициналық көмекті ала береді. Егер ол 15-ші қарашаға дейін басқа медициналық ұйымға тіркелген болса, онда міндетті түрде 2023 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, басқа медициналық ұйымның медициналық көмегін алады. Яғни жыл аяқталғанға дейін ол жаңа тіркелген емханасына қарала алмайды, иә? Сол негізі өзі тіркелген жерде қаралып тұрады жылдың соңына дейін, 1-ші қаңтардан бастап, 2023 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, жаңа медициналық ұйымға барып ем аласыз. Түсінікті. Арнайы бір арыз шағымдар келетін болса, сіздерге ендей порталы сияқты бір нәрседен келе ме? Арыз шағымдар келетін болса, міндетті түрде біздің әкімшілікке келеді. Әрине, арыз шағым түсірмеуге тырысамыз жұмыс барысында. Енді қазіргі уақытта осы күз мезгілі, иә, жан-жағымызда байқап жатырмыз, адамдардың кішкене салқын тиіп, түрлі бір лаң жүріп жатқан секілді, бір соған байланысты екпе жұмыстары басталды ма? Басталса, қашан басталды, қалай жүргізіліп жатыр? Қазіргі таңда негізі күз мезгілі ол деген жедел респираторлы вирусты инфекция, тұмау ауруларының өршитін кезеңі. Сондықтан соның алдын алу мақсатында, яғни профилактика мақсатында біздің емханада қазіргі таңда тұмау сол ауруына қарсы екпе салу жолдары, сол екпе салу жұмыстары қарқынды түрде жүргізілуде. Сондықтан қазіргі таңда әрбір осы қаламыздың әрбір тұрғынын осы екпе салдыру жұмыстарына белсенді қатысқанын кеңес беретін едім. Арнайы бір іс-шаралар өтіп жатыр ма? Осыны салдыру деген сияқты айту? Әрине, ол халықтың арасында медициналық қызметкерлер тарапынан әртүрлі семинарлар, лекциялар жүргізіліп жатыр. Яғни, халыққа, осы тұрғындарымызға екпе салдыру жұмыстары туралы түсіндіру жұмыстары жүргізіліп. Қанша адамға дейін салдырды осы уақытқа дейін? Қазіргі таңда күніне, мысалы, 56 шақты тұрғындарымыз келіп, айталам белсенді түрде жүргізіліп жатыр. Мектептерде де басталды, иә? Мектептерде осы емханаларға келеді әсіресе, ересектер арасында көбірек жүргізіледі. Балаларына жаңа мектепте салғысы келмейтін ата-аналар болады, иә? Олар емханаға келіп алады ма?
мысалы, оны нақты бір көрсетілімдері, мысалы, сол біздің пациентімізде, яғни ересек адамдарда, осы екпенің қандай да бір компонентіне сезімталдық болмау керек. Біз қарау кезімізде оның дене температурасына көңіл бөлеміз, жалпы жағдайына көңіл бөлеміз. Барлық көрсеткіштерін қанағаттанарлы болған жағдайда ғана біз екпе саламыз. Ал ауырып тұратын болып, қызу көтеріп тұрса? Осы уақытта енді тұмаумен ауырып тұр дейік адам. Сол уақытта салғызуға бола ма? Ол кезде мүлдем болмайды. Бағанағы науқас адамға қандай да бір дәрілік затты да сонымен бірге қандай да бір екпені салдыруға мүлдем болмайды. Оның өзінің, яғни қолайсыз жағдайларға алып келуі мүмкін. Сондықтан жазылғаннан кейін дені сау адамға салынады екпе. Жазылғаннан кейін қанша бір белгілі бір уақыт аралығы бар ма? Осы уақытта 10 күн ішінде ауырғаннан кейін осы кезең өткен соң келіп екпе салдыруға болады. Ал жаңағы тұмау емес, басқа емес, салқын тию емес, денсаулығының басқа бір кінәраттарына байланысты басқа бір ем қабылдап жүрген адам, басқа дәрі немесе екпе ине қабылдап жүргендер екпе қабылдай ала ма? Жоқ, болмайды. Қандай да бір айтырмын, ауруы болған жағдайда екпе салмаймыз. Ол жағдайы бағанағы созылмалы ауруы болсын, немесе жедел түрдегі ауруы болсын, ол кез жазылғаннан кейін науқастың жағдайына байланысты біз қарап тексергеннен соң саламыз. Түсінікті. Енді қазіргі уақытта осы күз мезгілінде тек тұмау ғана емес, түрлі аурулардың бір өршитін кезеңі. Қазіргі уақытта енді қандай шағымдармен көп келіп жатыр тұрғындар, үлкендер болсын, немесе балалар арасында деген. Қазіргі таңда әсіресе, мағына айтып өттім, тұмау, жедел респираторлы вирус инфекция және ішек аурулары да, ішек инфекциялармен қазіргі түрде пациенттеріміз жиі бізге келіп тұр. Айтатынымыз, осы аурулардың алдын алу ең басты жолы бұл жеке бас гигиенасын сақтау керек. Міндетті түрде осы екпе салдыру жұмыстарына белсенді қатысқаны жөн. Екпе салу жұмыстары басталды дедіңіз, ал дәрі-дәрмек, екпелер барлығы жеткілікті ма? Әрине жеткілікті. Халыққа жеткілікті түрде бәрі біздің жағдайлар жасалынған емханамызда. Не болса да медицина қызметкерлері халықтың денсаулығы үшін қазіргінде еңбектенуде. Жыл соңына дейін қанша адамды қамтып екпе салу жоспарда? Жоспарда енді максималды түрде, нақты бір санды айта алмаймын, бірақ осы тұрғындардың екпе алатын саны биік болу керек. Яғни сіздерге тіркелген барлығы екпе салдыруға міндетті деген сияқты ғой? Ерікті түрде. Ерікті түрде. Міндетті түрде осы азаматтардың ерікті түрде рұқсатын ала отырып, сол негізінде біз екпе саламыз. Ал тұрғындар өзі тіркелмеген емханаға барып, тұмауға қарсы екпе ала ма? Әрине, өзі біздің осы еліміздің кез келген емханасына барып, сол жоспарлы түрде екпелерді алуға болады. Түсінікті. Енді осы жаңа түрлі инфекциялар тарап жатып дейміз, бірақ енді олардың екпеден басқа алдын алуымыз үшін, ауырмау үшін не істеу қажет, қандай бір ережелерді сақтау қажет, соларға кеңірек тоқталу үшін? Ережелер дегенімізде ең бастысы бұл салауатты өмір салтын ұстану керек, міндетті түрде. Сонымен бірге дұрыс тамақтану, рационалды витаминдерге бай болған тамақты қолданған жөн. Ал үшіншіден жеке бас гигиенасы, бағана айтып өттім, осы үш ең басты ереже болса, адам баласы әртүрлі ауруларға ұшырауы аздау болады. Витаминдер деп айтып жатырмыз ғой. Қай витаминдер, мысалға жазды жаңа айтамыз, В3 витамина, мысалға көбірек қажет деген сияқты. Қандай витаминдерге мән бергеніміз дұрыс? Қандай тағамдарды көбірек жеген дұрыс? Қазіргі таңда күз мезгілінде айтып өткенде тұмау, жедел респираторлы вирус инфекциялар көп өршіп жатқандықтан, міндетті түрде қазіргі таңда тұрғындарымызға витамин С дәрумені кеңес беретінім. Себебі осы дәруменіміз организмге антиоксиданты, сонымен бірге иммунитетті көтеретін қабілет бар да. Ол қандай тағамдарда әдетте кездеседі? Көбірек ол цитрусты жемістерде болады, сонымен бірге балық, жұмыртқа сияқты өнімдерде
көбірек кездеседі. Күзде содан кейін енді мұндай инфекциялардан бөлек аллергия көп адамдарда өшіп жатады. Оларға не істеуге қажет? Сіздерге аллергияға шағымданып келіп жатқан адамдардың саны көбейген жоқ па? Иә, енді қазіргі таңда айталам, аллергия мезгілі кішкене төмендеді әрине. Бірақ сонда да қабылдауға аллергиясы бар пациенттеріміз келіп тұрады. Ондай кезде біз әрбір пациентке индивидуалды қарау жасаймыз. Оның анамнезін зерттейміз. Мысалы, қандай да бір қайсы затқа сізде аллергия барын әрбір пациент өзі білу керек, біледі әрбір пациент. Сондықтан өзін сол нақты бір заттан, дәрілік заттан, косметикалық заттан қорғаныштап өзін сақтап жүрген жөн. Негізі қай затқа аллергиясы бар адамдар көп келіп көмек сұрап жатады? Қазіргі таңда енді айталам, қазіргі заманның тез дам жатқан дейміз ба, заманауи әртүрлі дәрілік заттар дейміз ба, косметиканың дамыған ма, сол көбірек бізге косметикалық заттарға аллергиясы бар пациенттеріміз жиі кездесіп жатыр қазіргі таңда. Көбінесе әйел ханымдар, иә? Әйел ханымдар, иә. Ал оларға негізі әдетте қандай ем түрі немесе бір қандай профилактикалық жұмыстар кеңес беріліп жатады? Біз міндетті түрде тұрғындарымызды осы шағымдармен келген кезде міндетті түрде қарап тексеріп, анамнезін зерттеп отырып, біз оларды бейімді маман аллерголог дәрігерге жібереміз. Аллерголог дәрігеріміз қажетті клиника диагностикалық зерттеулерге жібереді. Сол негізінде диагнозына сай ем тағайындалады. Енді осы адамдардың арасында бір алдын алу жұмыстары, немесе бір белгіленген тексеру жұмыстары, мысалға МРТ деген сияқты. Күз мезгілінде жалпы қандай жұмыстар жоспарланып отыр? Күз мезгілінде қазіргі таңда нақты бір аурудың түріне қарай отырып, біз ол клиника диагностикалық зерттеулерді тағайындаймыз. Мысалы, қазіргі таңда енді көбірек науқастарымыз жөтелге, тұмау сияқты ауруларға шағымданып келгендіктен, қазіргі таңда жиірек сол флюорография, сонымен бірге обзорная рентгенографияға көбірек пациенттер жіберудеміз. Себебі осы зерттеу әдістері пациентке тағайындалады алғашқы болып, осы әдістер арқылы біз патологияны анықтап береміз. Негізі адамдар, өзіңіздің енді практикаңызға сүйенсек, тұрғындар қаншалықты негізі алдын алу үшін осы алдын алу тексеріліп көрейін, ауырып тұрған жоқпын десе де, қаншалықты жиі келіп тұрады солай өздері тексерілуге? Енді өзімнің жеке тәжірибеме сүйенетін болсам, осы 1-2 жыл ішінде пациенттерімнен көңілім толуде, себебі былтырғы жылдарға қарағанда олардың профилактика жөніндегі түсінігі көтерілді деп айта аламын. Себебі оған коронавирус ауруының өршіп кеткенде кішкене табақ болды деп ойлаймын. Сондықтан қазіргі таңда пациенттеріміз сол аурудың ең бастапқы сатыларда келіп емделіп тексерілуден өтуде. Алдын алу тексерілетіндер көбейген, иә? Көбейген, иә. Әр қабылдауға келген кезде айтып өтем, ауырып ем іздегеніңізше ауырмайтын жол іздеңіз деп түсіндіріп, кеңес беру, негізі біздің медицина қызметкерлерінің ол міндет деп түсіндіру жұмыстарын күшейту біздің ол міндет. Енді үлкен кісілер әдетте, иә, өзінің денсаулығына алаңдап келіп жатады, жастар көбіне мән бермей жатады. Ал енді жаңа өзіңіз келіп жатыр, өсіп жатыр алдын алу деп жатсыз. Жастардың арасында қалай, олардың денсаулығына көңіл бөлуі қалай? Қазіргі таңда жастарымыз қабылдауымызға жиі келуде, себебі интернет желісі арқылы әртүрлі аурулардың асқынулары туралы бейнебаяндар көріп, әлде өздері бағанағы денсаулық сақтау бойынша мәліметке көбірек ие болғандықтан қазіргі таңда жастарымыз да белсенді түрде келіп жатыр. Профилактика, сонымен бірге аурулардың алдын алу бойынша өздерінің жауапкершілігі артуда. Жалпы осы соңғы уақытта тек күз мезгілінде ғана емес, иә, жастардың арасында қандай ауру көбіне белең алып жатыр, қай ауру түрі жоғала бастады? Қазіргі таңда жастар арасында жиі кездесетін аурулар бұл асқазан ішек жолдарының әртүрлі аурулары болып келеді. Себебі бұл осы жас біздің ұрпақтың дұрыс тамақтанбауынан болып табылады. Сонымен бірге олардың фастфуд, осы жедел дайын болатын тамақтарды жиі қолдануынан
оның негізгі себебі. Әрине, олар дер кезінде келіп, қазіргі таңда ем іздеп, сонымен бірге өзінің арнай диетасын қолданып, өздерінің бағанағы ауруларын ем іздеп кетуде жақсы. Оның алдын алу үшін, осындай аурулардың алдын алу үшін не істеуіміз қажет? Негізі, тамақтану режимін қалай дұрыстаған дұрыс? Негізі, бірден бас тартып кету оңай емес қой, кез келген адамға. Ол адам баласының өзінен рухани жағынан да кішкене өзі дайын болу керек сол емді алуға. Міндет түрде жастарымызға түсіндіреміз, ол деген күніне 5-6 рет аз-аздан тамақ жеу. Сол бағытқа біз пациентті, жастарымызды шақыртамыз. Міндет түрде түсіндіреміз, құлағыңа алтын сырға, бағана фаст-фудтан уже уақыт өткелі бас тартуын керек деп оған біз түсіндіру насихат жұмыстарын жүргіземіз. Ал осы енді бас тарту деп айтып жатамыз ғой, бірақ бас тарту оңай емес. Арасында бір көп уақыт салып, мен тамақтанып жеп тұруға бола ма? Енді мүлде бас тартып кетуге жатады. Мүлде бас тарту әрине оңайға соқпайды. Уақытына қарай бит жай-жай дей ма? Өзінің көңіліне қарай бас тартады. Түсінікті. Енді бірақ жастар оның алдын алу үшін келіп тұрады, иә, жақсы. Келіп тұрады. Түсінікті. Енді үлкен кісілерге келетін болсақ, жасы елуге тартқан кісілердің арасында қандай аурулар белең ауда бір алдын алып келіп жататындар бар ма, немесе өткізіп алып, иә, біраз уақыт өтіп кеткенін байқамай ауырып жүргендер, қандай бір ауру түрлері бар? Қазіргі таңда тек қана біздің елімізде емес, бүкіл әлемдік денсаулық сақтау басқармасының статистикалық нақты деректеріне сүйенетін болса, қазіргі таңда қантамыр жүйесінің аурулары қарқынды түрде жүріп жатыр. Яғни артериалды гипертензия, бұл жоғары қан қысымы ауруы. Яғни бұл қазір біздің елімізде де, бүкіл әлемде осы ауру өршіп жатыр. Ол әрине қазіргі таңда пациенттеріміз қабылдауда жиі кездеседі. Оларға бағанағы өз қан басымын күнде өздері, яғни өлшеп, пульсін өлшеп, күнделікті өздерін денсаулығына көңіл бөлгенін түсіндірудеміз. Негізі жасы үлкен кісілерде деп айтып жатқанымызбен, қазір жастардың арасында өз қан қысымы аурулары жиі кездесіп жатады, иә? Жасарып кетті деп айтып жатады. Негізі неше жастан бастап шалдығуы мүмкін? Қандай жастан бастап проценті жоғары? Қазіргі таңда өкінішке орай осы тұрғындарымыздың арасында 35-40 жастан бастап артериалды қан қысымы көтерілу шағымдарымен пациенттеріміз жиі кездесіп отыр. Сонымен бір қатарда оларға біз түсіндіреміз осы аурудың алдын алу жұмыстарын, оның қажетті диетасын түсіндіреміз. Сонымен бір қатарда біздің кеңесімізбен осы қан қысымын ретке келдіретін дәрілік заттарды тағайындап береміз. Тамашына, енді біздің де уақытымыз өзімірісін жетіп қапты. Осы да көрермендерге айтар жақсы сөзіңіз, кеңесіңіз болса, мархабат, сөз кезегі өзіңізде. Енді қаламыздың әрбір тұрғынына айтатыным, денсаулығыңызда әрқашанда көңіл бөлуіңіз керек. Әрбір аурудың бастапқы кезеңінде міндетті түрде дәрігердің кеңесімен ем алуларыңызды сұранатын болам. Сөз соңында айтатыным, қазіргі таңда осы емханаларда жүргізіп жатқан тұмау ауруына қарсы екпе жұмыстарына белсенді қатысуларын сұранамын. Тамаша, рахмет бізге келіп отырған сұхбат бергеніңізге. Иә, осындай пайдалы кеңестеріңізбен бөліскеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Рахмет сізге. Көп рахмет. Жұмыстарыңызға сәттілік. Рахмет.